Шымкент қаласындағы жеңіл атлетика кешенінде тайквандодан Рашид Жумановты еске алуға арналған халықаралық турнир басталды. Сайысқа елімізбен қатар көршілес Өзбекстан мен Қырғызстанның дара спортшылары қатысуда. Жарысты Шымкент қаласы спорт басқармасы мен тайквандодан Қазақстан Республикалық Федерациясы бірлесіп ұйымдастыруда. Шымкент қаласындағы олимпиадалық деңгейдегі спорт түрінен ашық кубокты сарапқа салу барысында ересектермен қатар жастар мен жасөспірімдер арасында да жеңімпаздар анықталады. Жарысқа үш мемлекеттің және еліміздің барлық өңірінен мыңға жуық спортшылар қатысуда. Халықаралық турнирдің ашылу рәсімі кезінде Шымкент қалалық дене шынықтыру және спорт басқармасы басшысының орынбасары Ермек Дәрменов құттықтау сөз сөйлеп, жарыс аясында қаламыздағы құрама спортшыларының шеберлігін шыңдау басты мақсат екендігін айтты. Шымкент қаласының төрінде жеңіл атлетика манежінде Рашид бауырымыздың атынан үлкен халықаралық турнир өтуде. Дәстүрлі турнир үшінші мәрте өтіп жатыр. Спортшылардың саны 1200-ге жуық спортшыларымыз келіп отыр. Жалпы деңгей өте жоғары өтуде. Қалалық спорт басқармасына осыған көмек беріп жатқан үлкен рахметімізді айтамыз. Бұл жарыстың басты мақсаты олимпиада ойындарынан кейінгі ұлттық құрама мүшелерін іріктеу болып табылады. Сайысқа кәсіпкер Рашид Жумановтың отбасы мүшелері қатысып, жарысты ұйымдастырушыларға алғыстарын білдірді. Турнирді өткізуші Шымкент қалалық тайквондо федерациясының президенті Нұрсұлтан Жұманов жеңімпаздардың барлығына арнайы жүлделер табыс етілетінін айтты. Бұл турнирдің ең басты мақсаты ол біздің тайквондоның деңгейін, шеберлігін көтеру мақсаттамыз. Құдай қаласа, үстіп осылай турнирде кішкене бір шеберлігін көбейтіп, үлкен-үлкен опыт алып, Құдай қаласа, өткені бұл жарыста мыңдаған астам қатысушылар бар. Өзбекстан, Қырғызстаннан келген азаматтар бар. Олардың спортшылары, призер Азии, Мира деген шебер шеберлер, спортсмендер, Құдай қаласа өстіп, біздің де спортсмендерге сондай дәрежеге нәсіп етуге амал жасап жатырмыз. Бүгінгі іріктеу сайыстарында көршілес мемлекеттердің атлеттерімен Бектұр Өтебаев пен бас бапкер Давран Ризаевтың шәкірттері Шымкент қаласының таеквондошылары сәтті өнер көрсетті. Ал ертең ақтық бәсекедегі жекпе-жектер өтеді. Нұрлан Паизов, Ілияс Жолдас, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.